Hi everyone. Сәлем достар, біз бүгін сіздермен ағылшын тілінде ең көп қолданылатын 100 сөзді өтетін боламыз. Бұл сөздер, егер осы сөздерді білетін болсаңыздар, онда ағылшын тілін 50% білесіздер деп айта аламыз. Сол сөздерді қазір сіздермен бірге үйренетін боламыз. Бірінші бізде зат есімдер, яғни кім не деген сұраққа жауап беретін сөздер. Time, уақыт. What time is it? Сағат неше? Уақыт қанша болды, немесе? Person, адам. I'm a person. Мен адаммын. Year, жыл. Happy New Year. Жаңа жыл құтты болсын деген. Way, жол. Can you show me the way? Маған жолды көрсете аласыз ба? Day, күн. What day is it today? Бүгін қандай күн? Thing, зат. What's this thing on your table? Сенің үстеліңдегі не зат? Man, ер адам. Woman, әйел адам. He is a man, she is a woman. World, әлем. This is my world. Бұл менің әлемім. Life, өмір. Such a wonderful life. Сондай керемет өмір. Hand, қол. Give me your hand. Маған қолыңды бер. Part, бөлік. America is a part of the world. Америка әлемнің бір бөлігі. Eye, көз. Close your eyes. Көздеріңді жұм. Place, орын. Алматы is a wonderful place. Алматы керемет орын. Week, апта. How many days are in a week? 7. Case, is. He had to defend his case in a court. Ол сотта өзінің ісін қорғау керек болды деген мағына білдіреді. Point, үтір, немесе екінші мағынасы мән, смысл. What's the point in staying at home all day? Үйде күні бойы отырудың не мәні бар? Government, билік. Governments are people who run this country. Билік дегеніміз бұл мемлекетті басқаратын адамдар. Child, бала. This child is just 3 years old. Бұл баланың жасы тек 3-те. Company, компания. I run my own company. Мен өзімнің компаниямды басқарамын. Number, номер. Can you give me your phone number? Маған нөміріңізді бере аласыз ба? Group, топ. I'm a part of singing group. Мен ән айтатын топтамын. Problem. What's your problem? Сенің проблемаң қандай? Fact. Шындық. California is one of the best states in the USA. I know this for a fact. Калифорния ең керемет, ақштың ең керемет штаты, мен оны білемін дейді. Енді қазір сіздермен етістіктер тобына өтеміз. Be, болу. I'm a teacher. Мен мұғаліммін. Have, бар болу. I have a dream. Менің арманым бар. Бар деген мағынаны білдіреді, яғни. Do, жасау. What do you do today? Бүгін не жасайсың? Say, айту. Can you say that once again? Тағы бір рет қайталай аласың ба? Get, алу. Can I get that magazine, please? Ана журналды алсам бола ма? Make, істеу. Let's make something amazing together. Давай екеуміз күшті бірдеңе жасайық. Go, бару. I go to school. Түсінікті шығар. Know, білу. Do you know how many people live in the USA? Америкада қанша адам тұратынын білесің бе? Take, алу. Let me take that. Ананы алайыншы. See, көру. I see you. Мен сені көріп тұрмын. Come, келу. Come over tomorrow. Яғни ертең кел деп біреуді қонаққа шақырған кезде осылай айтады. Come over. Think, ойлану.
What do you think about going to London? Лондонға бару туралы не ойлайсың? Look, қарау. Don't look at me. Маған қарама. Want, қалау. I really like this place. I want to stay here. Маған бұл жер шынымен қатты ұнайды, осында қалғым келеді. Give, беру. Angela likes to give presents. Angela подарок бергенді жақсы көреді. Use, қолдану. Hey there, I'm using WhatsApp. Сәлем, мен WhatsApp қолданып жүрмін. Использовать. Find, табу. I'm so glad to find you. Сен тапқаныма сондай қуаныштымын. Tell, айту. Let me tell you something. Саған бірдеңе айтайын. Ask, сұрау. Can I ask you something? Сенен бірдеңе сұрасам бола ма? Work, жұмыс жасау. I work from home. Мен үйден жұмыс жасаймын. Seem, көріну. This film seems really interesting. Мына фильм қызық сияқты көрінеді. Feel, сезу, сезіну. I feel myself well. Мен өзімді жақсы сезініп тұрмын. Try, тырысу. Just keep trying. Тырыса бер деген мағына. Call, хабарласу. Can you call me tomorrow? Маған ертең хабарласа аласың? Енді қазір adjectivesке өтеміз, яғни сын есімдер. Good, жақсы. Such a good day. Сондай жақсы күн. New, жаңа. I've posted new photo on Instagram. Мен Instagramға жаңа фото салдым. First, алғашқы, бірінші. What do you do first thing in the morning? Таңертең тұрғанда ең бірінші не істейсің? Last, соңғы. What's the last thing you do before going to bed? Ұйқыға жатар алдында не істейсің, яғни соңғы. Long, ұзақ. How long is this video? Бұл видеоның ұзақтығы қандай? Great, тамаша. Little, кішкентай, немесе аз. Own, жеке. This is my own car. Бұл менің жеке машинам. Other, басқа. It's the other way around. Яғни бұл басқаша жасалады деген мағынаны білдіреді. Old, кәрі. How old are you? Жасың нешеде? Right, оң, left, сол. Right, left. Big, үлкен. How big is your home? Сенің үйің қаншалықты үлкен? High, биік. How high is this building? Different, басқа. Large, үлкен. Small, кішкентай. Next, келесі. What's the next video you are going to watch? Сен келесі қандай видео көрейін деп жатсың? Early, ерте. How early do you wake up? Сен қаншалықты ерте тұрасың? Young, жас. She is very young. Ол өте жас. Important, маңызды. Morning is an important part of the day because you start your day. Таңертеңгі уақыт өте маңызды уақыт, себебі сен сол уақытта күніңді бастайсың. Few, аз, немесе бірнеше. I have a few good friends. Менің бірнеше жақсы досым бар. Public, қоғамдық. I like public speaking. Маған қоғамдық сөйлеген ұнайды, яғни қоғамның алдында сөйлеген ұнайды. Bad, жаман. Oh my god, that's bad. Same, бұрынғы. I'm not the same person as I used to be a year ago. Мен бір жыл бұрынғы болған адам емеспін, яғни тап сол деген мағынаны білдіреді. Same, бұрынғы немесе тап сол. Able, қабілетті. I'm able to do that. Мен соны жасауға қабілеттімін, мен жасай аламын. Ендігі кезекте бізде шылаулар, предлогтар. To, бұл бізде ғай, ге деген мағынаны білдіреді.
I'm going to Алматы. Мен Алматыға бара жатырмын. Мысалы, Алматыға. Of біреудің немесе бірдеңенің іліксептігінің жалғауы. This is the pen of Alice. Бұл Алисаның қаламы. Келесі in ішінде, for үшін, on үстінде, with бірге, at да деген мағынаны білдіреді. By дегеніміз к, в, from бір жерден, up жоғары, down төмен, about туралы. This story is about us. Бұл история біз туралы, мысалы. Into в, over жоғары, яғни орысша над деп аударылады. Before дейін, after кейін. Келесі, бұнда әртүрлі сөз таптары араласып келген. The белгілік артиклі бұл белгісіздік артиклі and және I мен it бұл not емес деген сөз. It's not important, мысалы, бұл маңызды емес. As ретінде. This бұл, but бірақ, his оның. They олар, her оның, яғни қыздың деген мағынаны білдіреді. He ол, she ол. He ер балаға, she қыз балаға айтылады. Or немесе ол, бәрі. Неке достар, біз бүгін сіздермен ағылшын тілінде өте көп қолданылатын, жиі қолданылатын 100 сөзді өттік. Бұл сөздерді білсеңіздер, видеоның басында айтқандай 50% даже одан да көп ағылшын тілін білесіз деген сөз. Сіз үшін бұл видео пайдалы болған болса, лайк басып комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше. Goodbye.